тартылыс жоқ, бірақ керемет нәрселер жасап атыр, сонда не істейсіндер? Сендер тек соның жасаған нәрсесіне ғана бітіп бағынып жүресіндер ма? Жоқ, нандай нәрсе. Бірінші, ер жігіттер иногда сынақпен бастайды. Расымен де, егер де нандай жерге баратын болса, бұл қыз кейіндері қалай болады екен? Егер де нандай нәрсені жасайтын болсам, кейіндері қандай болады екен деген оймен қалыптасады. Біз жігіттің ішіне кіріп шыққан жоқпыз, расымен де. Бірақ жүргеннен кейін мен жақсы түсінемін. Білемін, сынақ нәрсе деген болады. Егер де сол сынақтан жақсы нормально өтсең, жігіт одан да керемет нәрселер жасайды деп ойлаймын. Просто бірінші кездесуде нандай нәрсе жасап, ұнамайды, ол тұрасың сонда сол. Жоқ, ана ханым, жалпы жауап бергім келеді. Я не мышка и не крыса экспериментальная, чтобы маған сынақ өткізетін дей. Не надо маған эксперименты проводить, и менің реакцияма қарауларыңызды. Өзі сынақ, расымен де. Өмірдің өзі сынақ болса, сол сынақтан сіздер өтіп, жоқ, сіздер өтіп жүре беріңіздер. Мен жалпы... Жалғасын біздің Айту каналымызда көре аласыздар.